Ал биыл көктемде тасқын судың астында қалған Атбасар әкімі парамен ұсталды. 500-ге жуық үйі топан судың астында қалған аудан әкімі Андрей Никишев өзінің орынбасары Айтқабыл Серкебаевпен бірге 4 миллион теңге алып жатқан жерлерінде ұсталды. Андрей Никишев пен Айтқабыл Серкебаев өңірдегі су тасқын пайдаланып, төтенше жағдайдың зардабын жою үшін бөлінген бюджет қаржысын жымқырудың кестесін дайындаған деп айыпталып отыр. Нақтысы, тасқын кезінде бүлінген әлеуметтік нысандар мен жолдарды жөндеу, өзен арналарын тазалап, бөгеттерді қатайтуға және су астында қалған үйлерді сүру жұмыстарына бөлінген қыруар қаржыны белгілі бір компанияларға беріп, өздері сыйақы алып келген. Никишев пен Серкебаев Ишим Строй Инвест компаниясы директорынан, сондай-ақ аудандық әкімдіктің тапсырысын орындаған өзге де мердігер компаниялардан ақшалған фактілері табылып, алынған қаржының жалпы сомасы 10 миллион теңгеге жеткен көрінеді.